Күн суытқалы Гүлбағизадан маза кетті. Ана жүрегі сал дертіне шалдыққан Дилфирузаға суық тигізіп, сырқатын асқындырып алам ба деп алаңдайды. Уайымдағанмен амал жоқ. Бұл отбасы қазір суық үйде бүрсеңдеп отыруға мәжбүр. Өйткені жағарға отын болмай тұр. Ем аламыз біз. Сол қыздың еміне ғана кетіп отыр. Қазір жан жақта енді кейде болады жолдас жораларымыз, әпкелеріміз, туған-туыстарымыз. Жан жақты енді біраз-біраз қаражатпен көмектеседі, бірақ енді постоянно үнемі көмектесе алмайды қаражатпен. Үлкен оларында өздерінің отбастары бар, оларында өздерінің жұмыстары бар. Суық қабырғалардан ескен ызғар бала түгілі сырт киіммен тұрған бізді бүрсеңдетіп жіберді. Үйдің күйін кетірмей даладан ағаш кесіп әкелгенге отағасының да дәрмені жоқ. Былтыр абайсызда құлап екі аяғын бірдей сындырып алған. Қазір балдақпен әрең жүр. Отын тасымақ түгілі үйдегі кішкентай қызына қарап отыруға мүмкіндігі жоқ. Оны ауыр көтеруге болмайды. Ауыр көтеруге болмайды. Бала бізде жүрмейді. Жүрмегендіктен ол баланы көтеріп жүр. Баланың салмағы 14 килограмм. Күтім керек. Гүлбағиза жергілікті атқамінерлерден көмек сұрап барыпты. Бірақ әлеуметтік жағдайы төмен отбасыға телу заңға томпақ болады екен. Асыраушың бар, көмек көрсете алмаймыз деп шығарып салған. Отағасы мүгедек есебіне алынбайды. Өйткені сынған аяғына ота жасалып, уақытша темір қойылған. 3-4 айдан соң қайта ота жасалып, ол бұрынғыдай жүре алады. Ал әзірге оған ауыр жұмыс атқаруға болмайды. Қос аяғынан мүлдем айырылып қалуы мүмкін. Ал ол уақытқа дейін суық үйде қайтып отырамыз дейді Гүлбағиза. Қылышын сүйреп, қыс келе жатыр. Күн суытқалы көмірдің бағасы да қымбаттап кетті. Мүшікпен алатын шығармыз, шамамыз жеткенше өйткені жағу керек. Былай енді жағдайымыз жоқ қой, қазір көмір алғанға. Қазір көмектесетін, бізге көмір түсіріп беруге. Бізде жылына негізі 3 тонна 200 килограмм көмір түсіреміз. Үйіміз кішкентай болса да, ескі үй бізде. Несі фундаменті жоқ ескі үй. Үйдің жылуы тұрмайды. Үйдің іші жылтылған негізі стекловатамен, сыртынан да жылтылған. Бірақ бәрібір де үйдің жылуы бізде тұрмайды. Пеш түнем жау керек, сол үшін бізде жылына 3 тонна 200 килограммдай көмір кетеді. Мына 10 шаршыдан әзер асатын үйді 6 ай қыс жылыту үшін 4 тоннадай тас көмір қажет. Мүгедек қыз бен жаралы жарды бағып үйден аттап шыға алмайтын Гүлбағизада күннен күнге қымбаттап бара жатқан отынды аларға көк тиын жоқ. Қатты отынға қол жеткізе алмай отырған бұл отбасы ғана емес шығар сірә. Өйткені биыл көмірдің бағасы айтарлықтай қымбаттап кетті. Мәселен, облыс жұрты тұтынатын Шұбаркөл көмірі өткен жылы 11-12 мың теңге тұрса, биыл 14-15 мың теңгеге өсті. Ал Семейдің көмірі 9 мыңнан 13 500 теңгеге жетті. Бұл қазіргі баға. Қар түскеннен кейін қара халық көмірдің бағасы бұдан да қымбаттап кете ме деп қорқып отыр. Гүлбағизаның сұраған ақшасы табыла қойса да, дәл қазір талдорған төңірегінде көмір қалды. Ерте қамданған 12 мүшесі сау азаматтардың өзі темір жол тораптарын шырайын алып жүр. Қазіргі баға қар түскен соң тағы көтерілетін түсініп, ерте қамданғандар қоймалардың ішіне үңілетте түңілет. Қаңырап бос жатыр. Қаратас тиелген вагондар келер деген үмітпен қала тұрғындары қоймаға таң атар атпастан келіп алса, ауылдағы ағайынға отын тасымалдайтын делдалдар көлікті үй еткенімізге 10 күн дейді. Көмір жоқ. Көмір жоқ. Бір жеті болды көмір жоқ. Бір жеті болды, иә. Аха, бүгін ғана келді ме? Өткенде 6 вагоннан күні. Осы өткен бас кешеден ба? Бір жеті болды, иә. Қаншадан алып жатырсыздар? Тоннасы. Оның 14100 дейді ғой мынаны. Бір жеті күтіп енді алып отырсыздар? Қаншадан алдыңыз? 14100-ден. Бір жеті ғой көмір болған жоқ па сонда? Тағы бір күн осында түнейсіздер. Қандан келді емін? 10 күн жат. Қайтады. 10 күн. Әйел ол үйден қуып жіберді. 10 күн жат, бірақ қалмас болды. Сарқанға кетеміз. Сарқанда 1000 ел бар. Көмірді күтіп отырған. Кезек күтіп отырған 1000 ел бар, иә? Сарқанда біз
бізге жетпей, 7-8 км жетпей күтіп отырмыз. Вот тұрамыз, біз қаланы тұрғанбыз ғой, қаланы тұрғанымен 4-ші күн болды. Көмір жоқ. Көмірде жүреміз. Өзімізде жеңіл машина бар, сол жеңіл машинамен бүкіл осы қалада көмір сататын жерлерді аралап жүреміз. 4 күн болды. Міне бүгін 4-ші күн дегенде мына көмірге жеттік. Оның өзінде міне жаңа келсек, мына ескі көмірдің барлығын ананың қасына бәріне бір қабат салып тастаған. Қазір араластырғанда осы көмірді бізге сатады. Яғни былтырдан қалған сақ көмір. Былтырдан қалған сақ көмірді анаған араластырып отыр. Ол үй қазір біз қып-қызыл оны ақшаға еңбекпен тапқан ақшаға аламыз. 13500 деп отыр. Семейдің көмірі. Ол ертең үйге барғанда бірі жанат, бірі жанбайды. Ал сол әділдік па? Қанша күн болды кеп жүргеніңіз қасында? Ойбай, білмеймін. 10 күндей болды қанша? 10 күндей болды ма? 10 күн болды көмір алмай жүрсіз бе? Иә. Не дейді сонда? Жоқ дейді ма? Қайын көмір. Бензиніңіз қазір қанша? Жоқ қой, бензин аламай тұрмыз ғой. Аха. Не бензин жоқ, не көмір жоқ. Аға? Мен қанша жаман білемін. А? По-казахски кухар говорит, по-русски. По-русски. Что вы снимаете? Неделю угля нет, говорят. Да, да, да. Почему? Ну, вагоны так идут, я что делаю? Вагоны так идут? А, не көмір тасымалдап әкеп бермей жатыр. Да, әкеп бермейді. Неше күн болды? Уже бір жетін асып кетті. Бір жетін асып кетті, жұмыс жүрмейді. КамАЗ күтіп тұр сыртта. Да. Мәселенің бәрі вагонда болып тұр ма? Вагонда болып тұр, көмір жоқ дейді, вагон жоқ дейді, сол. Қойма қожайындарының айтуынша көмір 10 күнде бір небәрі 3-4 вагоннан ғана келеді. Ол халыққа жетпейді. Қоймаға түсер-түспестен таласып тармасып алып кетеді. Ал жергілікті билік өкілдері отын сақтау орындарында көмір жеткілікті. Ел жұрттың өзі ескі көмірді алғысы келмей, тапшылықты туындатып отыр дейді. Қалада барлығы 12 көмір қоймасы бар. Сіздер жаңа барғандарыңыз сол 12-нің қазіргі уақытта 8-і ғана жұмыс істеп тұрған. Солардың жаңағы басқаларына да барғансыздар ғой. Жұрт жаңағы не тосып тұр, өйткені жаңағы айтады да маған көмір қоймаларына барған кезде көмір жоқ емес, көмір бар. Бірақ халық оның ірісін жаңадан келген көмірді алғысы келеді де. Жаңағы бұрын келген жаңағы 1-2 күннен бұрын келген көмір, 10 күн бұрын келген көмірлер қалып жинала береді ше. Ондай көмірді халық алғысы келмейді кредитке көмір бойынша. Көмір бар ма, жоқ па? Сол жерде мына жаңа өзіміздің нақты істейді деген жаңа көмір қоймаларына барды. Мысал үшін Ракишева 10, Медеу 4, Ракишева 10А, Медеу 3, ЖД вокзалының жанында, Абайя 325, Завокзальная 6, Абайя 327. Бұлардың барлығында қазірге көмір бар бұларда. Ракишева 10 деп айтып отырсыз өзіңіз. Біз жаңа ғана сол жерге бардық. Ар жағында ұсақ көмірді көрдіңіз бе? Иә, ол ескі былтырдан қалған көмір дейді. Былтырдан да, былай биылға да бар ше ол. Бірақ ол көмір бар действительности. Түсірілім барысында қоймалардың біразын біз де аралап көрдік. Көпшілігінде халық айтқандай көмір мүлдем жоқ. Меңгеруші меңзеген ескі көмірді де көрмедік. Жағуға жарамсыз ұсақ ұнтаққаны жатыр. Тек 3-4 қоймада ғана Шұбаркөл мен Семей көмір саудалануда. Аз отынды халық алтынға балап талап әкетіп жатыр. Мына қызықты қараңыз. Алматы облысы түгілі көмірдің отаны Қарағанды мен Семейдің өзінде жұрт отын таппай сенделіп жүр екен. Қайда? Жалаңдаған қыс келгенде жоққа айналған жанармайдың артынан көмірдің ізім ғайым болуы елден бұрын екі қалтасын ойлайтын кәсіпкерлердің лаң емес пе? Елімізде көмір өндіретін 30-дан аса ірі компания жұмыс істейді. Жылына орта есеппен 100 миллион тоннаға жуық көмір алынады. Қатты отын өндірісінен әлем бойынша 8-ші орындамыз. Бірақ аспаннан киіз жауса да құлға ұлтарақ бұйырмастың кері келіп тұр. Жер қойнауындағы ен байлықтың қызығын көре алмай отырмыз. Елдегі қатты отынның құнынан шет елге экспортталатын бағасы әлдеқайда төмен. Барлық өзімізден шығып жатқан Менделеевтің бүткіл таблицасы бар дейміз, бірақ та бізде өзіміздің елімізде олар кеңінен пайдаланбайды. Өзімізге сол өзіміздің затымыз қымбат қайланып келеді. Ал бірақ та шетелге олар арзанға кетіп жатыр, өйткені шетелдіктер бізден басқа да тағы да орындары бар шығар, тағы да бізден басқа бәсекелес елдер бар шығар, сондай тауарды, сондай өнімді өздеріне ұсына алатын. Сондықтан мүмкін біздің ел оларға арзанға да беріп жатқан шығар. Елімізде
елімізде көмірдің бағасы әр жыл сайын орта есеппен 20%-ға қымбаттайды екен. Мәселен, 2015 жылы қатты отының құны шамамен 8-9 мың тенге тұрса, 2016 жылы орта есеппен 10-11 мың тенгеден сатылды. Биыл бұл отының бағасы 14-15 мыңға көтерілді. Бірақ бұл көмірдің қазіргі бағасы. Жаз кезінде отынды 8 мыңға да алуға болатын еді. Күн суытқанда көмірді қымбаттататын қойма қожайындарының ескі әдеті. Қойма басшылары көмірдің құнын өсіруге мәжбүрміз дейді. Себебі Қазақстан темір жолы жүк тасымалдаудың тарифін өсірген. Ал билік өкілдерінің сөзінше қатты отының қазіргі құны нарық заманына сай. Нарықты біз ақшасын жаңағы қалай айтсаң бағасын біз қадағалай алмаймыз. Өзі сол кісі айтқандай, ол нарық ол өзіне өзі, иә, былтырдан бастап ол бос жіберді ғой баға құнын. Өзіне өзі баға қояды жаңа нарық. Оны ешкім қазір бағаны қадағалай алмайды деп ойлаймын. Мәліметтерге жүгінсек, көмірдің тоннасы кен орындарында орта есеппен 5-6 мың теңгеден саудаланады. Халыққа жеткенше 3 есе қымбаттап кетеді. Теміржол тасымалы мен делдалдардың құлқынына қанша қаржы кетіп жатқанын осыдан ақ білуге болар. Бір айта кетерлігі, біз Қазақстан теміржолы ұлттық компаниясына хабарласып, биыл тарифтің көтерілмегенін білдік. Бағаның ойыны мен қазақтың уайымына пайданы ойлаған алыпсатарлар себепкер секілді. Жетісу телеарнасынан мазалап тұр едім. Биыл жаңағы жүк тасымалдау жөнінде тариф қымбаттады ма? В этом году у нас по тарифному, по перевозкам тариф подорожал, нет? Тариф по перевозке. Нет. Так, я остался же на 17-й год, да? Уже 17 жылы сол қалды солайме. Жылдың басында қандай болды, сол қалды, иә? Иә. Қымбаттаған жоқ. Жүк тасымалдаудың тарифі тек жыл басында көтерілді. Демек, қатты отынның құны темір жолға байланысты болса, жаз мезгілінде де қазіргідей болар еді. Тек күн күрт суыған сәтте ғана өсті. Мысалға, егер сіздер ол көмірді жазда алсаңыздар, әжептеуір арзан болатын еді. Қазір тапшы кез, қазір жан талас белдің барлығы көмір алып жатқан кез, яғни оны қолдан жасап маусымдық ауытқулар деп экономикада айтады. Яғни маусымдық ауытқуға байланысты бағасы көтеріледі. Енді қазір біраз уақыт өткеннен көктемде ешкім көмір жақпайды, оның бағасы қайтып өсе бастайды. Яғни ол қазір тапшы кезде, керек кезде оның бағасын бізде экономикада айтылады, яғни сұраныс үнемі ұсыныс, яғни сұранысты туындатады. Адам деген қандай санасыменен жоқ деген нәрсеге қартай не құрлым, не бітті деген сайын соған қартай көбірек ұмтылады. Яғни соған байланысты халықта соған ұмтылып, қазір кезде ой неке арзан бағамен алып қаламыз деп ойлайды, бірақ та ол негізінде арзан баға емес. Қазір біраз уақыт ажиотаж басылып кішкене күтсе, ол көмірдің де бағасы түсетін еді. Бірақ та бізде сонда искусственно жасап отырады да барлық нәрселерді. Көмір сататын мекемелермен сол кезде олар көмірдің бағасы Семей көмірі 13,5 теңге деді. Шұбаркөлдің көмірі 14,100 теңгеден. Алдыдағы уақытта көмірдің бағасы көтерілмейді деп бізді сендірді. Иә. Егер көтерілсе, негізсіз көтерілсе, онда біздің департаментпен шара қолданылады. Халық көмір құны 20 мыңға жетуі мүмкін деп жанталасып, қазіргі бағамен алып қалуға тырысуда. Бірақ қадағалаушы орган бүгінгі баға сақталады деп сендіріп отыр. Оны алдағы уақыт көрсетер. Қазір қарап отырсаң, көбінесе қазақтар орысша жайды ыңғайлар бар түсіріп алған шығар. Біздің енді ыңғайымыз болған жоқ қой болашақ мен. Біреу оқиды, біреу мектепке барады. Енді мектепте сабақтардан ыңғайлағаннан кейін ғана енді міне ақшаның басын құрап алайық деп жатамыз. Ал енді мынандай бағаға ұрынып отырмыз. Жазда 9,500-10,000 болған. А бұдан да қымбаттауы мүмкін алды. Бұдан да енді сол үшін бұлар мен сөйтіп ойлаймын. Сол үшін бұлар түсірмей отыр. Енді бұдан кейін қымбаттаған күн суытады. Оның кейін қымбатқа бағаны көтереді. Халық мәжбүр түрде алады. Ал доставка қанша аласыздар? Жеткізіп берген үшін. Қаланың ішіне 6 мың теңге аламыз.
Қымбат емес па? Қалай қымбат, бензиніңіз 150 теңге болса. Енді қала жақын тұрған, мына тұрған жер ғой. Енді күнде бір еш жасаймыз, сырттағаннан машинаның бір дөңгеле 45000 50000 қазір. Иә, бензиніңіз 150 теңге. 150 теңге. Аха. Енді шашылып жатқан дүние жоқ қой бізде де. Асымның проблемасы аудандар ол Сарқанд ауданы, Ақсу ауданы, Балқаш ауданы, темір жол жоқ аудандар, сол жерде кішкене көмір қымбатырақ болып тұрады. Мхм. Яғни делдалдар қаншаға сатса да, олар алуға мәжбүр. Иә. Облысымыздың Ақсу Сарқан ауданы секілді кейбір аймағындағы жұрт қатты отынды қазірдің өзінде 20 мыңнан сатып алып отыр. Қымбатқа сатты деп тасымалдаушыларды да кінәлай алмаймыз. 10 күн деп қойманы күзетеді. Жанармайдың бағасы да өсіп кетті. Бұдан бөлек көмір қоймасының жүк тиейтін тракторына да тиын тебен береді екен. Атын атағысы келмеген мына азамат ауылдағы ағайынға көмір жеткізушінің бірі. Оның айтуынша, қойма қожайындары қатты отын құнын көтеру үшін ел арасында көмір жоқ деп әдейі байбалам шығарады. Питактарлар өзіміздің ар ауыл жүрген питактарларымыз енді басқара енді қалыпты да алдайды енді жетті бес адам оны мысалға бізге заказ береді бір тонна деп біз оны бір тонна деп келіп алып келеміз үйге келіп бес адам өлшеп бәрі бір тонна шығады үйлеріне әкеліп өлшейтін болса негізінде ол жерде енді 700-800 килограмм ғана шығады нақты бір тонна болмайды ал енді мына көмірлер енді бізде қазір шұбаркөл сондайларды алып келеді ғой семей енді олардың өзі мысалы жақсы көмір деп елдерге кішкене алдайтын да болады негізгі беттеріне ірілендіріп кәдімгі дәу дәу кесек кесек дәу дәулерін салып қояды дағыны асты жағына ана ескі бұрынғы қалдықтар қоқыстардың нелерін араластырып жібереді қазір өздеріңіз енді көрген шығарсыздар қандай ажиотаж болып жатқанын осындай ажиотаж кезінде енді масқара енді бес адамды алдау қатты болады шұбаркөлдің жылуы да жақсы жануы да жақсы дейді негізінде оның өзі де шұбаркөл таза шұбаркөл болып шықпайды енді осының бәрін көріп тұрып үндемей жүресіз ба сонда жаман көмір екенін біліп тұрып аласыз ба сол жерден сонда халыққа соны тасымалдайсыз енді бізге де нан жеу керек қой отбасын асырау керек жұмыс істеу керек өзімізге де ақша керек қазір енді көпсі ғой жұмыс жоқ сондықтан енді амал жоқ оны істейсің Аха, олар алдағаннан кейін сіз де алдауға мәжбүрсіз иә алдайсың шындықты неге сол жердегілерге айтпайсыздар неге өтірік алдап сатып жатырсыздар деп көріп тұрып неге айтпайсыз оны қайсы біріне айтып жатасыз бәрі енді бәрі де сол ғой өздерінің жандарын бағу керек әркімнің өзінің отбасы бар олар да нету керек айтқанымен бәрібір олар жаңағы тұрып таста дейді иә қойма басшысы келе алмай ма төге сал дейді ол қайтесің оны дейді керек емес па алды төге сал ол бізде басқа да адамдар бар дейді ол бізден де басқа адамдар барады да алады енді амал қанша соншама кезекте тұрып енді келіп алғаннан кейін төге салғанда обал ғой бір жағынан ең үлкен күнәлардың бірі таразыдан жеу деп аталады осы таразыдан жеу турасында аллах тағала қасиетті құран кәрімде бір сүрені арнайы осы таразыдан жеушілерге арнап қойған яғни бұл мутафифин сүресі дейді мутафифин сүресінде аллах тағала не айтады ол жерде былай деп айтады бисмилля уайлуллин мутафифин уайлуллин мутафифин яғни кем өлшеушілерді қарғыс атсын дейді аллах тағала айтады ондайлар яғни жаңа таразыдан кемітушілер жеушілер жегенін қойсын себебі жаман адамның амал намасы сөз жоқ сиджинде болады дейді да сиджинде жазылады дейді ал сиджин дегеннің не екенін білесің бе дейді сен оны білесің бе ол ниеті жаман адамдардың қылмысы жазылатын дәптер жеке аллах тағала бір сүрені осы жеушілерге арнап тұр яғни бұл жерден шығатын нәрсе не бұл жерден шығатын нәрсе аллах тағаланың ең жек көретін амалын кім істейтін болса ол адам алланың қарғысын да біріншіден екіншіден мына дүниеде берекетсіз өмір сүреді себебі ол адам мына дүниеде аздаған біреудің пайда көруі мүмкін жеп қалуы мүмкін бірақ ол қазақта бір сөз бар желкеңнен шықсын деп енді алла қарғап тұр ғой желкеңнен шықсын деп тұр яғни оның желкесінен шығатынын біліп қойсын ол содан жей отырып бала шағасына бір зат жейтін зат апарып берсе ол оның өңешінен от өткізіп жатырмын деп ойлай берсін одан жеу арқылы бала шағасына киім әперген болса ол баласына оттан көйлек кигізіп жатырмын деп білгені абзал болады қалай болғанда да зардап шегетін қарапайым ел маңдай терімен тапқан ақшасына сапасыз көмір алса да не мүлдем отынсыз отыратыны да сол қара халық
Ал көп қабатты тұрғын үйге келсек, биыл жылу жылдағынан 10 күн ерте берілді. Қазандықтар саны жеткілікті, жөндеу жұмыстары да уақытылы жүргізілді. Соның арқасында көп қабатты үйлердің дені жылы. Тек ел арасынан шынары кебір баспаналар салқын деп естіп қаламыз. Тұрғын үйлерден, коммуналдық мекемелерден барлық жаңағы орталықтандырылған осы жылмен қамтамасыз етілетін мекемелерден не аламыз? Жылыту маусымына дайындық паспортын аламыз. Ол кезде жаңағы жылыту маусымына дайындық паспортында ол кісілер жаңағы барлық өздерінің жаз бойы осыған соған дайындалып, осы 15 қазанға дейін дайындалып, сол жылыту маусымына дайындық паспортын бізге өткізу қажет ше. Ол өткізіліп жатыр. Сол кезге дайындық маусымында ол кісілердің жаңағы суық болады демекші, дайындық маусымында өздері сол жайттарды қарамайды, елемейді, одан кейін қыста соны нетеді. Бұл жерде жаңағы КСК дейді, пик төрайымдары көбінесе соған немқұрайлы қарап жатады. Әр пәтерге келетін болсақ, әр пәтер ол жекеменшік үй болғаннан кейін өзінің ол үй пәтерінің ішіне есігінен бастап ол өзі тұрғындар өздері жөндеу жұмыстарын өткізу керек жаңағы қысқа. Өйткені ол трубаны қай уақытта ауыстырғаны мысалы. Қандай күйде ол мысалға. Яғни КСК-лар жаңағы жөндеу жұмыстарын жүргізу керек, трубалар жаңағы ескірсе оны ауыстыру керек, иә, бірігіп ортақ, иә. Тұрғындармен қаражат жинап мысалы. Егер ол жағдай жасалмай жатса, сіздер араласа аласыздар ма, тексеріс жүргізе аласыздар ма мысалы? Қадағалайсыздар ма? Қадағалаймыз. Негізі түсіп атса, біз барып жаңағы қай жерден қандай не кетіп атқанын тексеріп, жаңағы КСК-ларға пиктейміз ғой, пәтер иеленушілер кооперативін. Төрайымына, несіне төрағасына кәдімгідей нұсқау беріп, қандай жұмыстар жүргізу екенін айтамыз. Ал көмір іздеп сенделген жер үйлердің тұрғындары қайда бармақ? Олар көмірдің бағасы мен сапасын билік бақылауға алады деген үмітте. Биылға төтеп берсе, келер жылы Талдықорған тұтастай газға өтпек. Күн суытқалы Гүлбағиза үлкен ұлын ауылдағы ағайындарының үйіне жіберіпті. Ал Дильфюрзаны паналатар, саялатар жер жоқ. Ол үнемі ем алуы керек. Қазір отбасы жарымжан қызының аздаған жәрдемақысына күн көріп отыр. Жарымы дәріге жұмсалады. Қалтасында қаражаты барлар тәуліктеп кезекке тұрса да келісіп, қымбат қалса да әйтеуір көмірге қол жеткізер. Ал Гүлбағизаға айтпек. Көмектесем деген қайырымды жандар болса, төмендегі байланыс нөміріне хабарласа алады. Көмірдің қияметі осылай болып тұр. Тәні жаурағандар баршылық. Солардың жанын жауратпайық. Отымыз өшпесін.